Қызықты деректер, пайдалы кеңестер, жұлдыз жорамалда. Барлығы тек қана қызық деген арнасында. Амансыздар ма, достар? Бүгінгі шығарылым қазақша түс жорудың жалғасы болмақ. Осы шығарылымда сіздер жиі қойып жүрген сұрақтарға жауап беретін боламыз. Ең алдымен біздің каналға жазылып, лайк басуларыңызды сұраймыз. Сіздердің әрбір жазылуларыңыз бізді жаңа әрі қызықты шығарылымды жазуға шабыттандыратын болады. Егер түсіңізде танысыңызды көріп, онымен жақсы әңгімелесеңіз, сіздің ісіңіз алға басады. Ал отбасындағы жағдайлар тұрақталып, бір шама мәселелерді оңтайлы шешетін боласыз. Ал егер түсіңізде біреумен ұрыссаңыз, шынайы өміріңізде сізді кемсітіп, беделіңізге нұқсан келуі мүмкін. Егер түсіңізде танысыңызды көріп, ұялсаңыз, немесе оны ыңғайсыз жағдайда кезіктірсеңіз, шынайы өмірде жасаған қателіктеріңіз көпшілікке белгілі болып, ұятқа қалуыңыз мүмкін. Егер жас әйел түсінде көптеген танысуларды көретін болса, ол көпшілікке танымал болып, жеке өмірі жақсы арнаға бұрылады. Ал енді осы тақырыпқа қатысты қысқаша жорамалдарды тыңдаңыздар. Танысыңызды көшеде көрсеңіз, тосыннан келетін жаңалықты күтіңіз. Танысыңызды ақ сақалымен көрсеңіз, ол шынайы өмірде өтірікші. Ескі танысыңызды көрсеңіз, бұрын болған жағдайды қайта бастан өткізуіңіз мүмкін. Көп деген таныстарыңыздың ортасында болу, алдағы уақытта көп деген уақытыңызды бекерге жұмсайтын боласыз. Түсіңізде бұрынғы сүйгеніңізді көрсеңіз, сіз оны немесе ол сізді ойынан шығара алмай жүр. Егер сіз қазір басқа адаммен қарым-қатынаста болсаңыз, бұрынғы ғашығыңызды еске түсіретін естеліктерден құтылғаныңыз абзал. Ал ұнатқан адамыңыз түсіңізге енсе, жақын арада онымен кездесіп қаласыз. Таныс емес қарт кісіні көрсеңіз, ұзақ өмір сүретін боласыз. Ал толық еркек түсіңізге енсе, тыныштық пен молшылық орнайды. Ал жас немесе жалаңға жігітті көрсеңіз, мазасыздық күтуде. Ұсқынсыз еркекті көрсеңіз, ұзақ уақыт жалғыздықта боласыз және қызықты нәрселерден құр қалуыңыз мүмкін. Ал егер сұлу әйелді немесе еркекті көрсеңіз, алда сізді бақытты әрі қызықты отбасылық өмір күтуде. Ал егер сіз әйел адам болсаңыз, түсіңізде бір еркектен қорқып қалсаңыз, шынайы өміріңізде сүйген адамыңыздың тарапынан мәселелер туындауы мүмкін. Түсіңізде сүйісіп тұрған кішкентай балаларды көрсеңіз, жұмысыңыз өрге басады және отбасыңызда тыныштық орнайды. Анаңызды сүйсеңіз, бизнесіңізде немесе шаруашылығыңызда үлкен сәттілікке қол жеткізесіз және достарыңыздың арасында беделіңіз артады. Ағаңызды немесе қарындасыңыз, әпкеңізді сүйсеңіз, алда тыныш өмір мен жақсы достық қарым-қатынас орнайды. Түсіңізде бейтаныс қызбен немесе жігітпен сүйіссеңіз, өзіңізге ұнамайтын нәрселерді жасауға тура келетін болады. Ал егер өз жынысыңыздағы адаммен сүйіссеңіз, біреумен дұшпандасатын боласыз. Ал қатты немесе жағымсыз сүйісу жақын арада денсаулығыңыздың сыр беретінін ескертеді. Егер ер адамның түсінде оның қолын біреу сүйсе, сатқындық, ал егер әйел адамның түсінде оның қолын сүйсе, өсек тарайтынының белгісі. Көлікті айдау, істеріңіз сәтті жүреді. Көлік апатына түссеңіз, жақында қатысатын ойын сауықтарыңыз естен кетпес әсер сыйлайды. Өзіңізді апаттан аман қалғаныңызды көрсеңіз, сіз қарсыласыңыздан қақтығысудан сақтанасыз. Көлік сатып алсаңыз, жақсылықтың белгісі, өзіңіздің жақсы жағдайыңызды қайтарасыз. Көлік сатсаңыз, онда өміріңізде орын алатын жаман өзгерістер туралы хабарлайды. Түсіңізге кірген жылан арамдық пен сатқындық.
Жорғалаған жылан көрсеңіз, індетпен көзге шөп салудың белгісі. Жыланды өлтіру, тығырықтан шығу, ренішті ұмыту. Ақ жылан – түсініксіз көмек. Түсіңізде жорғалаған жыланды көру, сізге қарсы құпия, қаскүнемдік жасап жүріп, ашық жанжалға бел буған қас жауыңызбен жақын арада текетірестің болатынын білдіреді. Егер жорғалаған жылан ұлы болса, бұл ұрыста сіз жеңбейсіз, себебі ол адам сізге қарағанда қу, әрі күштірек. Түсіңізде сізді жылан шақса, шынайы өмірде жақын адамыңыздан қатты көңіліңіз қалады. Ұзақ уақыт бойы сіз сенетін жақын адамыңыздың қолынан жасап жатқан ісі екенін білмей, бітпейтін сәтсіздіктеріңіздің себебін іздейтін боласыз. Ал ұйқыдағы жылан жауларыңыздың сізді айықпайтындай күйрету үшін тек қана ыңғайлы уақытты күтіп жүргенін білдіреді. Адамның мойнын қылқынтырып оратылған жылан өте нашар белгі. Жақын адамыңыздың өлімі туралы сіз алғашқылардың бірі болып естуіңіз ықтимал. Түсіңізде жыландардың тобын көру жаман белгі. Бұл түс сіздің айналаңыздағы қаскүнем, қызғаншақ және қу адамдардың көп екенін білдіреді. Олар сізге отбасылық өмір мен жұмыста жамандық тілеп қана қоймай, құлауыңызды қалайды. Сондықтан барлық танысыңызға сақтықпен қараңыз. Эмоцияда айтылған кез келген сөз сізге кері қызмет жасауы мүмкін. Түсте биікке немесе тауға шығу жақсы. Ондай түс көрген кісі өңінде үлкен дәрежеге жетеді. Егер кісі түсінде биікке шығатын болса, онда ол өңінде үлкен дәрежеге қол жеткізеді. Егер ол биіктен құлар болса, өңінде қапалы болады. Түсте жақсы көйлек кию кісіге өңінде қуаныш әкелетін істің боларынан хабар береді. Егер кісі түсінде өзінің өліп қалғанын көрсе, онда өңінде ұзақ жасайды. Егер кісі түсінде тір жалаңға жүрсе, онда өңінде барлық қайғы мұқтажынан арылады. Егер кісі түсінде әйелдің қойнында жатса, онда өңінде оның дәулеті артады. Егер түсіңізде басыңызға тәж кисеңіз, онда өңіңізде байлыққа кенелесіз. Ал түсіңізде адамдардың бірін құшақтау бақытты болудың нышаны. Ал түсіңізде жыласаңыз, өңіңізде қуанасыз. Ай мен күнді көрсеңіз, мұратыңызға жетесіз. Жұлдыздарды көруде жақсы белгі. Ондай түс көрген кісінің балаларының дәрежесі жоғары болады. Інжу мен маржан көрсеңіз, үйіңізден байлық үзілмейді. Түсте көрген өзеннің суы мөлдір болса, онда бұл өте жақсы белгі. Егер өзеннің суы лай және ащы болса, бұл жақсылықтың белгісі емес. Өңіңізде біраз мәселелер туындайды. Түсіңізде өзен көрсеңіз, үлкен олжаға, пайдаға кенелесіз. Егер адам түсінде өзеннен су ішер болса, онда өңінде мақсатына жетеді, құрметке ие болады. Егер түс көруші қасиетті құдықтан зәмзім суын ішсе, ол өңінде барлық күнәдан тазарады. Түсіңізде баққа кіріп, оны араласаңыз, бұл жақсылықтың белгісі. Егер түсіңізде аяғыңыздың ауырғанын байқайтын болсаңыз, өңіңізде саяхатқа шығатын боласыз. Түсіңізде бал арасын қуып жүрсеңіз, пайдаға кенелесіз. Түсіңізде қайтыс болған адамды көрудің зияны жоқ. Егер ол адам сөйлейтін болса, тек қана шындықты айтатынын білгейсіз. Егер қайтыс болған адамнан бір нәрсе сұрайтын болсаңыз, шынайы өмірде шығынға ұшырайсыз. Суда жүзіп жүрген балықты көру жақсылықтың белгісі. Бұл жақын арада перзент сүйетініңізді білдіреді. Егер өзіңіздің ұйықтап жатқаныңызды көрсеңіз, онда жақсы табыстарға жетесіз. Егер түсіңізде балық ұстап алсаңыз және оны жесеңіз, үлкен дәулетке ие боласыз. Ал егер аспанға көтерілсеңіз, сіздің дәрежеңіз біршама өсетін болады. Түсіңізде жаңбырдың жауғанын көрсеңіз, сіздің қаржылық мәселелеріңіз шешілетін болады. Достар, бүгінге осы. Біздің каналға жазылып, лайк басыңыздар. Келесі қызықты шығарылымдардың барлығы тек қана сіздер үшін.